Одан кейінгі кездесу прелимдарды аяқтайтын, яғни 205 фунт салмаққа дейінгі өтетін керемет кездесу. Нөмірі 12-ші орында тұрған американдық Доминик Рейс пен нөмірі 13-ші орында тұрған Энтони Смит арасында өтетін керемет кездесу. Біз білетіндей қос жауынгерді кезінде Джон Джонспен титулға таласқан болатын, бірақ қос жауынгерді өкінішке орай Джон Джонсқа төрешілердің шешімімен жеңілген білеміз достар. Бұл кездесуде сарапшылардың көбісі дерлік американдық Энтони Смитті фаворит ретінде көріп отыр. Менің ойымша бұл кездесуде сарапшылар қателесіп отыр деп ойлаймын. Менің ойымша бұл кездесуде Доминик Рейс Энтони Смитті техникалық нокаутпен болмаса төрешілердің шешімімен жеңіске жетуі тиіс деп ойлаймын. Жалпы біз білетіндей Доминик Рейстің нокауттық күші бар мықты жауынгер екенін білеміз. Және де бұл жауынгердің бокс стилімен, джиу-джитсу стилімен, сонымен қатар күресу стилінің өте жоғары екендігін атап өтуіміз керек. Ал Энтони Смиттің жалпы джиу-джитсу стилі мен грэпплинг стилінің өте жоғары екендігін атап өтейік достар.